Абай Құнанбайұлы ақын, аудармашы, қазақ жазба әдебиетінің негізін қалаушы ғана емес, ол композитор, ұлы философ. Абай шығармаларының негізгі идеясы мен мақсаты ұрпақ тәрбиесіне бағытталған. Ол ақынның қайсы бір өлеңін алып қарасақ та, онда адамгершілік, білім мен еңбекке деген құштарлық жайында жазылған. Дара тұлғаның сарқылмас мол қазынасы әлі талай ұрпаққа азық болары сөзсіз. Өзіме сүйіктөлен, қалың елім, қазағым қайран жұртым, ұстарасыз аузына түсті ұмұртын. Жақсыменен жаманды айырмадын, бірі қан, бірі май боп енде күртін. Бет бергенде шырайын сондай жақсы, қайдан ғана бұзылды сартша сыртын. Оқпайсын өз сөзінен басқа сөзді, аузымен орақ орған өңкей қыртын. Өзімдікі дей алмай өз малыңды, күндіз күлкін бұзылды түнде ұйқын. Жыл басынан бері ұлы ақынның мерейтойына орай ұйымдастырылған іс-шаралар легі толастар емес, тіпті ел арасында дара тұлғаның шығармашылығын насихаттаған эстафетада әлі күнге дейін өз жалғасын табуда. Үздік оқушы Ләйлім Шырақтың бастаған бұл бастамасын ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев қолдап, бүгінде Парасат колледжінің ұстаздары мен студенттері жалғастырды. Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына орай әдеби сазды кешті білім алушылармен ұйымдастырып отырмыз. Ондағы мақсатымыз білім алушыларды ақынымыздың өмірімен таныстыру, шығармашылығымен таныстыру, шығармашылық қабілетін ашуға дайындау, рухани рухты көңілдеріне, жүректеріне ендіру болып табылады. Сондықтан міне бүгін осы кешті ұйымдастырып отырмыз. Ұлы ақынның рухына тағзым етілген кеште кемеңгер ойшылдың өлеңдерін мәнерлеп оқумен қатар қара сөздері де жатқа айтылды. Әндері шырқалып, Абайдың өмірінен сахналық көріністері қойылды. Жалпы 20-шы ғасырдың басында Абайды оқ таңырқа деді ғой. Қазақтың сөз ұстаған азаматтары Абайды оқ таңырқа десе, 21-шы ғасырда қазір Абайды оқу орында деп Мархабат Байғұт ағамыз айтты. Менің ойымша сол Абайды шаң-шарқымыз келгенше таныдық. Оған ғалымдар атсалысты, әуіз бастады, енді соны орындайтын кезген сияқты. Я расменде Абайдың өсет өлеңдерінде бәрде болжалып анық айтылған. Біз сол бағытпен жүріп өтсек, адаспасымыз анық. Биыл жер-жерлерде тойланып жатқан ұлы ақынның мерейтойы, бұйыртса туған жерінде түйінделіп, ЮНЕСКО мен Түрксой аясында атап өту жағы жоспарланып отыр. Гүлнар Асқарқызы, Антон Семенов, Ботагөз Әбдіжәлел, Нарньюз.